Осыдан тура бір жыл бұрын, яғни 25 наурызда Ақмола облысы Целиноград ауданының 65 жастағы тұрғыннан инфекция анықталды. Аурумен арпалысты алғы шепте дәрігерлер тұрды. Олар өз өмірін қатерге тігіп, үйі мен балашағасын айлап көрмей стационарларда еңбек етті. Кесел жұқтырып, келмеске кеткені қаншама. Жалпы аудан көлемінде осы инфекция басталған, пандемия басталғалы берді әлемдегі біздің облыс көлемінде, аудан көлемінде біздің дайындықтарымыз болған. Ол бірінші жағдай қош елді мекенінде тіркелді. Оған біздің қызметтің, медицина қызметімен бірге шұғыл жұмылдырылды. Қазіргі таңда тұрақты деп айтуға болады. Ошақтарымыздың саны 1000-нан асып кетеді. Қалған көп есептің жартысынан көбі ол Астана қаласының есебіне кетеді. Түйгені сол елді Астана қаласында емдеу сауықтыру мекемелерінде тіркелген, сол жерге есеп бойынша соларға кетеді. Медицина қызметкерлердің, санитарлық қызметкерлердің еңбегі аса зор болды, орасан болды. Шын мәнісінде біз осы үлкен індетті еңсердік деп айталам. Төтеннен келген вирустың осынша әлек салып ауыр соққы беретінін бастапқыда ешкім болжай алмады. Ауруханалар күшейтілген тәртіпке көшті. Дерт дендегенде дәрі-дәрмек пен қажетті медициналық құрылғылардың төсек орнының тапшы болғаны әлі есте. Алайда Бурабай ауданының санитарлық бас дәрігерінің айтуынша, дертті ауыздықтауға дәрігерлер барын салған. Былтырдан бастап Бурабай ауданында зертханалық расталған 1297 жағдай тіркелді. COVID-19 инфекциясымен күресте адам өмірі үшін басын қатерге тіккен дәрігерлер қаншама. Күнделікті жұмыс барысында науқастардың қиналған көрудің өзі өте ауыр. Жұмысы әдеттегіден екі еселенген медицина қызметкерлері тәулік бойы қызмет қылды. Тиісінше олардың еңбегі мемлекет тарапынан лайықты бағаланып жатыр. Былтыр облысымыздың медицина қызметкерлері үшін ауыр кезең болды. Коронавирус инфекциясының кең таралуының алдын алу үшін 100-ден астам қатаң қаулы қабылдадық. Соның арқасында өңірде қауіпті індет жұқтыру дерегі азайып, эпидемиологиялық ахуал тұрақтала бастады. Алдыңғы аптамен салыстырғанда 1,1%-ке төмендеу байқалады. Соңғы тәулікте 63 дерек тіркелді. Қазіргі таңда оқушылардың арасында инфекция жұқтыру дерегі азайды. Тағы бір түйткіл дәрігер тапшылығы. Аймақта Гиппократқа ант бергендердің көбі тұрғын үй мәселесі шешілмегендіктен елордаға жөңкіле көшетін көрінеді. Өткен жылы маман тапшылығы 466 дәрігерді құраса, бүгінде 285 дәрігер жетіспейді. Жансұлу Жиенқұл, Бауыржан Смағұлов, Алмас Сәдуақасов, Көкшеақпарат.